Орталық мешіт алаңында қаз қатар тізілген азық-түлік қоржыны. Әр себеттің салмағы шамамен 20 келіні құрайды. Онда күріш, өсімдік майы, қарағымық сияқты күнделікті тұрмысқа қажет тауарлардың бәрі бар. Айталық, 400 қоржынның 50 болса шаһар тұрғындарына үлестірілсе, әр ауданға 70 себеттен жөнелтілді. Осы қайырымдылыққа қаламыздағы кәсіпкерлер бар. Қайырымды жандардың қол ұшын беруімен ұйымдастырылып отқан қайырымдылық. Biz bu kayınlılıkta en aldımen olsa bir bölügün Kökştau kalasında, odan kiyin kalgan bölügün Kökştau mağındağı audandarga taratatın bolamız. Naqta aytatın bolsaq, Zerende audanı, Sandıktau, Birjansal, Burabay jäne Bulandı audandarına taratılatın bolady. Сонымен қатар, игі шараға мешіт жанынан құрылған аңсар еріктілер клубының мүшелері де қатысты. Бүгінде клуб құрамындағы еріктілер саны 50-ге жуықтайды. Бүгінгі таңда сол 50 баланың барлығы осы іс-шараға атсалысып жатыр. Әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға көмектесу біз үшін үлкен бақыт. Оларға қуаныш сыйлау біз үшін үлкен бақыт болып есептеледі. Рамазан айда сол бір-бірін қуантуға мейірімге толы ай болғандықтан осында іс-шараға қатысып жатқанымызға біз де қуаныштымыз. Осы жылы 30 күндік ораза карантинмен тұспа-тұс келсе де жергілікті дін өкілдері көптеген игі шараға мұрындық болды. Мәселен, әр күн сайын шаһардағы 100 студентке ауызашар қоржынын таратты. Сондай-ақ түзету мекемелеріндегі ауызбірлік жандарға да қоржыннан дәм татқызды. Осындай игі шаралар алдағы уақытта да жалғаса бермек. Абзал Балтабаев, Азамат Бекмағанбетов, Фархат Исмағанбетов, Көкше ақпарат.